Өткен аптада салауатты өмір салтын дәріптеу мақсатында 40-тан асқан түрлі сала өкілдерінің арасында футбол командалары жасақталып, турнир ұйымдастырылып жатқанынан хабар берген болатын бас. Әдеттегі де апта соңында кезекті турдың кездесулері өтті. Чемпионат басталғанына болатқаны 3 жылдай болып қалды өзі. Әдемі жақсы болатыр. 40-тан жоғары, 50 жас, 60 жастағы ең көніміз, 68 жасау деймін бар. Жақсы, әдемі турнир 3-ші жылы өтіп отыр. Қыста, жазда ойнаймыз жаз бойы. Алғашқы болып алаңға ардагерлер мен Барыс командалары шықты. Қос команда футболшылары жоғары деңгейде дайындықпен келгендігі кездесу уақытында белгілі болды. Ардагерлер ұжымы алғашында қатарынан 2 гол соқты. Голдардан бірі Советхан Қайтбергеновтің атына жазылды. Біз ардагер командасы жақсы, ең үлкен команда осы біріншіліктегі ішінде. Бірақ біз енді 3-4 жыл болды бір команда ойнап келатқаннан кейін стабильность бар да. Сосын дух бар жаңа команда дегендей. Біз постоянно призердан шықпаймыз. Кейін Барыс футболшылары намысқа тырып шабуылдарын қатарынан 3 рет сәтті аяқтады. Бірақ олардың қуанышы кездесу соңына дейін су сепкендей сейілді. Себебі ардагерлер ұжымы 2-ші таймның соңында қатарынан 2 рет гол соғып, 4-3 есеммен жеңісін тойлады. Болашақта осы жақында осы біздің командалардың арасында жанұя спорт туралы хабар келіп жатыр. Біздің командадан осы бір семья жанұя қатысатын болды. Осы Тараз қаласында өтеді жақында осы ноябрьдің 5-7 аралығында. Барып соларға жанкүйер болсақ па деп жатырмыз. Сондай жарыстар болып жатыр. Әрқашан да осындай бір спорттарға жақын тұрамыз. Спорт десе кәдімгідей қуанып қаламыз. Кейін Экатон мен Нұр ұжымы футболшылары шықты. Есепті Нұр ойыншылары ашқан болса да арадан көп уақыт өтпей қарсыластары таразы басын теңестірді. Бірақ бірінші таймда Нұр 3-1 есебімен алдынға шығып алды. Экатон дейтін команда мен бірінші рет көріп отырмын. Бұл жігіттерді көрсін танымайтын да футболды көрген емеспін. Бұл жалпы ойын алысы жаман емес. Біздің командалар дәрежесі сәл жоғары бұлардың қанша айтқан мен. Өздеріңізді көріп отырсыздар. Бірінші таймнан кейін есеп 3-1 жеңісіміздің алдымызда. Сондықтан мен ойлаймын біздің бұл ойынды жігіттер жеңіспен бітіреді деп. Әрбір кездесу қызықты өтуде. Өзге ойындар жайлы алдағы жаңалықтарымызда таныстырып барамыз.